Бәкін сәлем достар, сендермен бұл мен Әлімжан. Короче, бүгін біздің жаңа выживаниямызға қош келдіңдер. Выживание, саяхаттап, үй саламыз, қоныстап. Ал кеттік бүгінгі видео. Так, кеттік, мына жақта. Бағана бонусный сундук қосып едім ғой, қайда? Ей, мына талдың астына қойып тастаған ғой бонусный сундукты. А, мынау ма? Так, палка бүкіл жақсы мына жақта екен. Алма. Сен ағаш жинай берші. Бұл неде тұр ма, нормально да? Жоқ. Ай. Иә, сода. Неге қоясың? Вот, все, сен бір секір. Ай. Мына жақта факел жоқ па не? Жаман жаққа түспіз. Кеттік ағаш. Үйден табуға болады. Кеттік сол жаққа. Бірінші американдардың саяхаттарын аламыз. Аха. Қойды не істеп жүрсің? Өлтіріп жүрсің. Қой бізге төсек жасау қашып қалды. Кешегідей видеода нені тауып айтты. Содан не істеп алады. Тауық қойшы. Кеттік мына жаққа. Ана жаққа кетші. Кеттік. Ана жаққа маған. Таудың артына болады әсіресе шетелдер. Мен сол жақта болмаған. Ана тал ма? Житель ма демеймін ғой ананы. Келе жатсың ба? Келе жатырмын. Шетелдердің тауы қиын сияқты ғой. Қанша олар жер жатқанда. Так, мына ағашты ала салайық. Қашып қалады ағаш деген. Нені көрмесем бар ғой. Жителдердің үйін тауып алдым. Қойш? Міне. Иә, бұл қаскелең қас. Міне, айттым ғой. Қаяғындасың сен? Жүре бер, па? Иә, таудың бергі шеті. Көпір жасап қойыпты еще, прикинь. Қаскелең. Судан өтетін көпір. Таптым, таптым. Ана, жасыл биом екен ғой. Бәсе, бәсе, жасыл. Ана, дәу ғимарат, мен аламын. Тоқта, күтсең. Бүйтіп ал, жүзіп өтемін. Бар ғой, осы. Ешкім көрмейтін шетел. Әсіресе көп таудың артында болады сол. Мен Кузнецкийді аламын ба? Кузнецкий мұнда ма? Міне, Кузнецкий тұр ма? Мен мынаны аламын. Тастан қамал салғызған деп па? Тұр ғой ана Кузнецкий. Қаяқта? Ана? А? Міне? Ол Кузнецкий емес қой. А, анау ма? Үсті бар. О, привет, великолепный. Қашып өзіңді. Сен салып жеп қойдың ғой. Сүйек корова өлтірем. Өлі, суды, үйді қалай қалай жасап қойған? О, қалайсың? Мен өзім үй салғанмын ба, не істеймін енді? Ана дәу үйді мен аламын. О, қой, ана үйді мен аламын ғой. Екі этажды ше. Ағаштың жасалған мен. Мен алайыншы. Ана екі эт-, аша, аласың ба? Жүн тауып алғансың ғой. Оған тиіспе ол жүнге. Мен мына жақта өзіме жүн. Міне мынау ғой. Міне мына ағаштан жасалған. Мынау ма? Иә, сол. Екеуміз алайық оны. Неге? Екеуміз дәу үйде тұрамыз. Бірақ сенікі дәу ғой. Сенікі менен де дәу. Онаның іші кішкентай, білесің ба? Екі этажды. Кроватына дейін бар ғой даже, прикинь. Тиіспе, алып қашып кетпе, алып қашып кетпе. Екінші этажын үлкейту қажет мынаны. Сен өзің ағаш жасап сөйттің ба? Ағаш жинап өзің выживать етсей. Мен жақта Үй қарап жүрмін, сондай үй жетіп тұр. Ішінде вообще төсек те бар ма даже? Төсек жоқ мына жерде. Так, мына жақта не салайын? Мә саған жүне, жүн мә үш. Менде үйім төсек екен ғой, мә саған үш жүн. Тастайын, кел менің үйіме. Повезло, повезло. Қаяқтасың сен? Сен үйіңде жатып, менің үйімнің артында Мен тұрып жүрсің тастадым. ғой, иә? А? Менің үйімнің артында тұрады екенсің ғой, иә? Мына мынаны пшеница менікі ғой. Сатып аласың ба? Ананы мынаны бассын Мынандай жетеді. краситель керек қой. Сен аппақ жүн жасайсың ғой, верстактан жасайды оны. Ағаш тапсай, ағашты қаз. Маған ағаш керек. Так, мына үйді үлкейтеміз, мына балконның нені. Привет, просто. Ана балконның бүйтіп қоя салайықшы. Балкон анау мынауын жөндеп аламыз. Так, мына қасындағысын факелдерін алып тастайықшы. Так. Осылардың бәрін қазып отырсың, бір сағат кетіп барады. Так, үйдің қасындағы светильникті алайын, алып тастай салайын. Қазір балконын созуға қарсы жоқ қой бізге. Так, мына пшеница балалар. Міне менде жетеу, алты, сегіз верстакта болды. Ох, жителдердің үйінде как раз верстак бар ғой. Так, мына жаққа булыжник әкелу қажет. Төсектерін үйде ұрлап кетеді ғой. Сөйлемейді ғой олар. М-м деп отырады. Жаққа дейсің ғой. Еще коровалар бар екен. Жоқ. Үйлерін алып алса бұлар қашып кетуі мүмкін. Кетіп қалуы мүмкін үйлерін алып алсаңшы. Ана големді алып алуға, өлтіріп тастауға қажет бізге. Мына жителдердің үйін алып алдық қой біз. Мен мына үйді алатын сияқтымын. Тура Қай? не. Жануарлары бар. Ата мен сен ана қышқыл үйіңді алып, ой, қышқыл деппін ғой. Тас Тас үйіңді аламын, иә. Тас үйіңді ала бер. Ой, аш екен бұл. Зато менде екі үй болады. Мына ағаш үйді алмайсың ба не? Менде үш үй болады, Әлімжан. Оны бүкілін алма, бүкілін ғана ал сен. Үшеу болады. Қоясың ба сен? Зомбилар келеді қазір. Ұйықта тез. Менде төсек те жоқ даже. Маған жасамайсың ба? Жасап үлгере алмай қалдым. Мына верстак бар мына үйде. Жасап алсай. Қай жаққа ұйықтаймын ғой? Мына аппақ үшін мынандай мына ағашты сен не істе, мынандай қыл. Енді аппақ төсек жасалады. Ұйықта енді. Қоя сал да ұйықтай салшы. Далаға ұйықтай салшы. Жасалмайтын жақта плитка қой. Плитка. Даладан қорқамын. Шыға салып жатаған. Слишком далеко. Алдында зомби қарап тұрса. Зомби сені. Так, мына жағындағы немді алып алайын. Мына үйді аламын. Мен Мына сен тас-тас үйіңді ала салайын, иә? тас-тас. Тас-тас үйіңді алма. Неге? Үй екі үй болады зато менде. Мен не істеймін? Сен білмедің? Маған бермейсің ғой. Жоқ, тас-тас үйін өзіңе бер. Ой, қойшы. Мынау не, мынау не, не? Ана судың қасында тұрған үйді мен аламын. Судың қасында тұрған үй? Мынау ше? Міне. Мына Оны мен қойып қойдым. қоймашы. Атып ала берсін, еще болса. Керек емес маған. Верстак қана керек ғой бізге. Алу керексің. Жақсы, сосын. Так, мына пшеницаны бүкілін алып аламыз, мынаны аламыз, мынаны аламыз. Ей! Сені кім гоблин өлтіріп қойған ғой? Кім? Далаға шықшы, шықшы. Ана железный голем, көрдің бе? Железный голем. Айбай, маған тиіскен несі, маған не істедің? Или тиісіп қойдың ба оған? Просто сен не істеп қойдың? Алдыңнан шығам. Сен келе бер жаңа. Үйді танимын мен. Вот жетіп аламын. Тау жаққа жүрсең тез жетесің. Білем. Или аштан өліп қалдым ғой деймін. Жоқ, железный голем. Ой, айтса. Алынды ма? Алынды. Қалай жағдай дейсің бе? Алып аламыз. Болса тез. Кім ғой? Кім дейсің? Алып деп келеміз. О, ана жақта ягода ғой. Маған ягода ұнайды. Прикинь, сундук тауып алғансың ғой. Ягоданы бүкілін алып алайық. Ягода. Ягода маленько дейміз ғой. О-о-о. Светит голова, залетаешь в ад. Ой. Так, мына жағын енді до конца жасау қажет. Екі нан жемесем өлейін деп жатыр екен бар ғой. Өлем? Кім өлтіріп жатса? Бірақ кусокта туып кеткен, ой, тойып кеткен соң ғой. Мына жаққа түспеген жақсы болды. Өліп қалмашы сен. Әлима. Сен кімсің? Бағана үй қайда сен? Железный голем қайда? Соған тиісейін деп жатқанмын, ана пшеницаны алып алғансың. Маған тиісесің ба? А, жоқ, тиіспейді. Тиісейін деп келе жатсақ ма деймін, маған шауып келе. Мен де алып алайыншы андай. Алып алсай, далаға шықты. Железный голем келе жатыр саған. Маған емес. Жаңа ғана өтіп сен жаққа кетіп бара жатыр. Бұл өліп қалдың ба осы саған? Саған- Тиіспейді, өлсек білмесең. Саған глина керек па, глина? Глина? Да. Не ол? Міне. Ой, ондай қашты емес. Не істеймін? Верстакты ала алмасаң ешкім көрмейді. Ұрлап, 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 қарным ашты. Ей! Так, қой, қалай жағдай үйімізді? Сен не қашып отырсың? Е, голем қайда? А, голем. Голем маған тиісіп жүр. Ой, Әлима, қойшы. Голем сен қуалады ғой. Ай, мен қатып Мен кеттім. оған не істедім соншалық? Айбай, мен аспанға ұшып кеткенсің ғой, ойлашы, Әлима. Бас тимей қалған ғой. Өліп қалды. Маған да сөйтті ғой. 3 блок мініп аламыз. Қалай? Қазір мен оны өлтіріп тастаймын. 4 метр қылып қойсай, 4 метр күшті кетеді. 3-ақ метр жетеді. Привет, сиыр. Кімді алуға келдің бе? Ой. Өліп жатыр ғой, вообще түсінбедім. Айбай, Әлима, көмектесесің ғой деймін. Лабутон, лабутон, мә, сынып қойдым. Кәдімгідей жынды ғой. А, өлді. Өлді ма? Өлді, өлді. Железный алып алса. Железный емес. Железасын алып алуға бұндайдың. Бізге тиісті ғой, қайта қайта деймін. 5 железа түсті ғой. Мына сен ба оған? Лабутон, лабутон, ла-ла-ла деп дейміз ба? Мына менің магазинім болады. Қумашы, оның қасындағысы менікі аты. Тиісті менікі. Соның артындағысы сенікі дейсің. Алдындағысы любой емес қой. Аты менікі мынау. Е, мен бұлардың үйлерін алмаймын. Мен өзім үй салып аламын негізі. Или сол үйді мен бұзамын ғой. Өйткені тас анау мынау қашып қалады. Сол бұзда қайтадан басқаша сала салсай. Сол көлдің үстіне сал. Мен аш екенмін ғой әлі. Түсінбей қалыппын. Е, жоқ, мынау магазин менікі. Қай магазин? Мынау, мына жақтан тауып алдым. А, қандай магазин? Алдындағы ма, артындағы магазин? А? Алдыңғы магазин ба, артыңғы магазин? Е, бұл жақта мынандай екеуі ма, не ма, не түсінбедім. Мына жақта бір үй, ана жақта ма? Сондай сияқты ғой. Е, мында да бар. Артау деймін, мен артын алдым әйтеуір. Әне, ана жақта да бар, сосын ана жақта да бар. Мен мына үйімнің алдындағысын алдым. О, ей, тоқта, мен осы жаққа үй сала салмайын ба? Магазин дәл алдына. Мен аш екенмін. Хоп деп железін қойып қаламын дейсің. Мә, ақиқаттан жинап алмасам аш екенмін ғой. Ой, мә, сен жинап кеттің ба ана жақта? Қай жақта? Мына жақта. Бағана ғана дәу ол шетелдік жинайтын болған ба дейді. Так. Каменчик, каменчик бізге қажет емес. Так, мына шетін тазалайық. Өзіміздің үйімізді тазалап аламыз. Кішігірім. Сен де өзіңе үй салай. Сол бізге керек болып отыр ғой. Так, есігі. Есігі мына Мына үйдің бүкілін бұзам ба? Өзің білші. Так, екеу қоямыз мына жаққа. Так. Өзің білсең. Бірақ үлкейту керек бұл. Так. Қарным ашшы. Тамақ бар менде. Менде де түседі әлі. Бұзбай ақ қой, мен тұра беремін. Ой, Маған керек деген не ғой? Тас керек болып отыр. Маған да осы тас қажет. Тұр ғой мына тасымыз. Тастың бүкілін алу үшін кирка жасау қажет қой. Мен кирка жасап аламын. Кирка жасау үшін бізге верстак қажет. Верстак үшін палка қажет. Палка бізде дайын. Дайын қайын дейміз. Ей! Матика жасап қоямын да. Запасной болады хотя бы. Хоп деп қоямыз. Не істеватсың? Мына жақта не жинап жатыр. Келесі видеода мен шахтаға кететін шығармыз или саяхаттаймыз ба? Жоқ, ол сияқты бір 4 жыл тұрамын деп па. Мен шахтаға кететін шығармын или үйімді саламын мен келесі видеода. Мен бірақ мен үй салмайтын шығар. Не істейсің ата келесі бөлімде? Тасты уақытта жинап. Уголь тауып алдым мен, көмек тауып алдым. Көмек тауып алдым. Үстінен қалсам түс кетпеймін ғой де. Маған тас керек, тас. Мен тасты қазып алдым уже. Өйткені сен менің тасымды алып алдың. Мына жақта көмек деген көп екен. Кешегі Сенің үйің видеода. ба? Аха. Менің үйім. Сен не алайын деп отырсың? Ала сал оны. Қазір мен ол үйді таппаймын да. Тас керек болып отыр. О, дәу үйлерді бұзбай. Дәу үйлер бізге қашып болып қалады. Жителдік оянады, шығады. Так. Мына жақтағы тез-тез алып алып. Мына жақ бітпейтін көмек екен ғой. Мына жақта алып біткен соң жалғасың. Ұйықтау керек болса. Мен мына жақта ағаш деп қойым. Не жинап қойдым. И кет ой. Кет. Кет. Менің жақынырақ. Тас жинадық. Бүкіл жерде жақын. Мына бұзау тез қашады ше. Сол үшін жаман. Мен ұйықтап қалдым уже. Мен ұйықтай алмаймын, өйткені мына жақта не қатып жатыр телефоным. Қорқып тұрмын мен. Зомбилар. Мен ұйқыға кеттім ғой уже. А сен мына үйді алдың ба? Тез ұйықтамасаң осы ғой. Жай ұйықтайсың. Мен ағаш жинап қойтайын. Болды. Так, маған андай ағаш қашып болып қалады. Кеттік ғой. Біз осы бөлімде шахтаға кетеміз ғой неме ма? Или сен қаласың ба? Мен қаламын. Аты мен жақсы кетемін. Тоқташы, мен үйімді осы бөлімде ма? Үйімді бұл бөлімде салмай ақ қояйын. Үйімді келесі бөлімде салайық. Google тауып алғансың ғой. Google? Google. Уголь немесе көмек дейсің қазақша. Тоқта, мен үй салмай мына жерді ала салайыншы мен. Хотя бы төсегі факел. Төртеу шықты бізде. Ой, менде екі төсегім де. Хоп деп бүйтіп қалып қойсам жаным кетеді. Так, мен мына жаққа сундук салып қояйын. Алтау. Сосын бастаймыз. Кеттік ғой. Енді тоқтатқансың ғой. А? Енді тоқтатқансың ғой. Сен де тоқтаттың ба видеоны? Енді ғана. Мен бағанадан бері тоқтатып, жаймен жаймен келатырмын. Лаптон, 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 лаптон дейміз. Мә, қазір ағашты көп алып кету қажет. Мен факелді көп жасап алдым мына жақтан. Жиырма үшіне екі стакта шықты мынандай. Менде шыққаны 8 факел шықты. Бүкілінен ба? Не жетпей қалды. Мен мынандай жасап алдым. А? Мынандайлар жасап алдым. Әкелдік, маған да жасау қажет. Алпыс тоқтан артық қосылмайды екен ғой. Мен барып ағаш жинап келейін. Менде бэкстаптай уже нан болды. Мен нан жасап жатырмын уже. Сосын бастаймыз. Достар, біз неге кеттік? Уже шахтаға кеттім мен. Ей, кел тауықты алып. Так, шахта что-то таппай жатырмын да. Так, пішендерді алып кетейік. Пішен деп ғой, пшеницаны да алып кетейік. Тез-тез алып алу қажет, бізге қашып қалады, өйткені бұл бізге шеттен аламыз. Алып кетіп қалайық. Мен мына браво шеттен отырады. Логика. О, кеткен жоқ. Бұл кетпейді ғой. Бағанағы шахта қаяқта деп едің әлі ма? Сол, тұрсында. Бағана бәгірақ шахта болды дедің ғой, бәк дедің ғой. Сол шахтаны таппай жатсақ. Мына жағында шығар. Ана ағаш па? Ағаш па? Иә, ағаш қой. Бәрі шахта қайда кетті? Жеп жеп алайықшы. Так, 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 так. Так, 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 так. Бағанағы шахта ана жақта ғой деймін сен айтқан. Сен айтқан шахтаны әлі тапқан жоқпын ше деймін. Әлі Алпыс іздеп төртте келе жатырмын. жиырма не ғой? Ағаш. Ағаш па? Бэкстаптай ма? Саған не істейін ба, апарайын ба? Тауып алдым, болды, болды, тауып алдым. Мына мына шахта ма вообще? Мына шахта емес сияқты. Сен бағана осы жақта Әлде сен қазып железно тауып алсаң не істек? Кеп берші. Жаңа мен ғой осы сетін не істеген. Бұл шахта емес қой. Ой. Ей, қасында судың ішінде шахта бар ғой бірақ. Судың ішінде не қыламын мен? Ана, ана, ана шеттерде шахта бар ғой. Мен ана шеттерде шахта бар. Так, мынауға деймін шахта. Нені қас. Келсең мен қасыма. Саған щит беремін бе? Жоқ, жоқ. Неге? Керек жоқ. Тоқта, мына жаққа Екеуміз бір үйде бүйтіп тұрайықшы, пожалуйста. Бүйтіп созып қойып алып. Неге? Мен емес, емессің. Мен үйім кішкентай тым. Менікіне келсе, Бір. екеуміз де корова. О, болды. Угол алып көрші, железный болса, железный алып көрші, иә. Железный емес, железо десе. Ой, железо айтсын, железо шықты. Сонда не жасау керек мен? Үш күш керек. Әнше, мен жақ тез келші. Не? Менде мына жақта тас жоқ та. Тас ана палка анау мынау алу қажет Мен та. Мирнадан қорқамын. Қасында менмін ғой. Жоқ. Келмейсің ба? Точно? Одан да істеп жүре Бірақ мынау сынып қалса мен не істеймін саған железо әкелмеймін ба? Арты саған әкеліп беремін. Тез келші. Соның дәл қасындағы шахта. Тоқта, мына вообще зомбида ма? Вообще зомбида. Ой, мынаны Қазір бара жатырмын. Тез-тез қазып алу қажет. Бізге шыгар жасауға қажет болып қалады. Факел жасауға. Менде факел бар. Менде екі стактай. Бағана угльмен жасап алғансың ғой. Тез-тез қазып алу қажет. Кішкентай ма ол? Шахта ма? Міне сен мына жақта жүрсің ғой. Міне мен мына жақтан түс. Түспеймін, мен саған лақтыра саламын просто. Саған мына жаққа төсек қойып қоямын. Төсекке түсесің. Төсектен түскен кезде өліп қалмайсың. Альма, давай, түс. Түс. Алдың ба сен вообще? Нені? Нені? Елка деген ба? Жоқ, маған түскен жоқ. Өтірік сақта. Міне? Түсті. Міне, түсті. А? Елка түсті. Елка лақтырдым. Қаяқта? Ама, келмейсің ба сонда? Жоқ. Ой, қайшы Болды. Қайшы жатыр? Мен де саған келмеймін. Ойбай. Зомбилар келе жатыр әмжет. Не істеймін енді? Қорқамын мен зомбиден. О, басталды. Қойшы, Әлима. Айттым, мен жаққа келе салмайсың ба деп. Төсекке түсе салмайсың ба? Хотя тым болмаса менің қасымда боласың. Мен зато не О, көп железо тауып. Оның бүкілін өзім аламын, Әлима. Үлгеріп қалғансың ғой тығылып. Саған болды, железо бердім. Енді өлемін мен, Әлімжан, маған тамақ керек. Тамақ әкеліп бере аласың ба? Мен сен маған келмесең, мен саған шыға алмаймын, мына жақта өлмей шықпаймын мен. Зомбиларды қатты. Менде 2 стактай нан бар. Келсей менің қасыма. Келсей, міне 2 стактай нан. Жоқ, зомбилар бар сен жақта. Мен зомбилар әлі жоқ мына жақта. Мен төбелесіп отқан да жоқпын. Міне зомби жоқ. Міне зомби жоқ. Мына так, мына жақта эндермен екен. Келмейсің бе, Әлима? Лава ма анау? Так, мынаны алып алайық. Ай, тоқ, мына мен алайықшы, тез тез. Өшіп қалды ғой сен. Саған қарап тұрамын деп өшіп қалған екен да. Мен шахтаға кірсем шыға алмаймын ғой. Шыға алмай, шығуым қиын мен. О, мына жақта лавадан алмас тапсақ, одан да жақсы болатын еді. Ей, атпа! Мә, төсегімді ала келу қашты дейді, мен сен түсе ма десем. Қанша железо менде? 18 железо екен. Өзім жалғыз жеймін. Ой, жеймін емес. Мына жақта лава көп, алмас тапсам, мен өзім жалғыз жеймін де. Өзіне атамыз, хоп дейміз. Хоп дейміз. Өзінің несімен жүріп. Тура астына железі шығып келе ма? Жемейсің бе, Әлима? Тығылып отыр мен уже. Ұйықтаса еді. Өлемін мен, өйткені қарным ашты. Шақ нем қалды? Мен жаққа келмейсің бе? Мен жаққа келсе өлмейтін едім. Келмейсің бе, Әлима? Вообще келмейсің бе? Вообще. Вообще ма? Болды, ойнамаймын. Железілер көп екен. Менде 21 желез, 22, 23, 24. Қарның ашпайынша мен бармаймын. Сосын мені алып қойшы. Жоқ, чит қосылу емес. Чит өшіп қалды. Щитпен өзіңе не істеп аласың? Не? Шақырып аласың. Читпен ба? Е. А, бар екен. Мен саған тыпыр жасап кетпейін. Так, Кого, Алим, естетін білмеймін, естіп жасаған мен. Кого, Алима, Куда, Алимжан. Міне келді. Қақарып қойғанмын. Ей, ұйықтама. Ей, Мә, нан ал. Мә, нан ал. Берші, нан берші, қарным ашып отыр. Мә, ал. Өліп қалма, өліп қалма. Мә, ана щитті де алып ал. Щитті сол қолына сал. Түсіндің бе? Ұрып жатырмын ғой нан берші. Кеттік мына жаққа. Болды. Щит қақты. Саған тастадым ғой. Алмадың ба не? Алдым. А, алмадың ба не? Қойшы. Де. Өзімде Кені дым лава да жоқ әлі. Кені лава жаққа. Енді мен ешкім артымнан да алдымнан да ұра алмай ма? Еді. Кеше ғана атсыз ойнап едік қой. Атысып па, соғысып па. Әлі лаваға түсіп кетпеші. Деп түзу жолдан. Так, мына жақта анау мынау деген жоқ. Қумашы әлі. Жоқ. Өшіріліп тұр ғой бірақ. Қақтасың сен. Қасқын. Так, достар, мен әлі ойнап жатырмын шахтада. Алима шығып кетті ойыннан, білмеймін не үшін екенін. Шығып кетті. Или телефон қатып кетті. Ей, не бұл? Көбейіп келіп жағайын деп отқан жоқ па мен? Так, зомбидің дауысы қатты шығып кетті да. Так, мына жақта лава ма? Лава. Так, мына жақта немене? Так, мына жаққа су құю қажет. Сусыз ақ бүйте саламын. Так, бүйт алайық, алма шықса. Эй, бүкіл жауып шығайықшы. Бүйтіп тез ашайық. Мына жағын тез ашылса, алма шықса күшті болатын еді. Так, алма жоқ мына жағында. Так, мына жағында не? Алма. Ей! Мына жақ жабылмаған ғой. Үйіріп қалып жаздадық қой. Так, бүйтіп жауып тастайық. Лава бізге қажет емес. Так, енді біз мына жақтан не істейміз? Ей! Ай, даладан шығамын ғой еще. А то достар, осымен біздің видеомыз бітеді. Бүгінгі видео қызық болса, лайк басып, арнаға тіркелуді ұмытпаймыз. Комментте де жазыңыздар. Бүгін біздің каналымызда 50, 40, 30 адамдай қарайды. Сол адамның не лайк баспайды, не подписчик болмайды, подписка жасамайды. Сол 50 адам бүкілдеріңіз каналға жазылсаңыздар, мен одан да қызықтырып видеоны түсіретін боламын. Ал енді біздің видеомыз бітті. Давайте. Так, достар, осы видео ұнаса каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаймыз. Өйткені біздегі адам саны өте көп болады.